Adam ağızmen kanday söz çıkarsa da, ağızmen kanday söz söylese de, onun altında onu lezde jazıp alatın neler var deydi? Karap durgan karavullar var deydi. Lezde jazıp alatın neler var? Periştileri var deydi. Yani adam balasının amaldarı, amaldarının içinde bizler amaldı kalay jasaymız. Köz ben amal jasaymız, kulak ben de amal jasaymız, ağız ben de amal jasaymız, dini men de amal jasaymız, jürek ben de amal jasaymız. Bunun bari men amal jasalınadı. Ol amal degen nerse ne ol? Yani men estip jatkan nerselerim, men körüp jatkan nerselerim, menin söylep jatkan nerselerim, menin oylap jatkan nerselerim. Eğer de bu nerseler Allah'ın razılığına alıp baratın nerseler bolsa, onda mağan savap boladı. Eğer de estip jatkan nerselerim, men körüp jatkan, söylep jatkan, oylap jatkan nerselerim Allah'ın kaharına alıp baratın bolsa, ol künə boladı. Мен мындай сұрақ туындалады. Мен әрдайым өзімнің қалаған нәрсемді ғана есте бермеймін ғой. Кейгесе мен өзім қаламаған нәрсемді неғып тұрамын? Естіп тұрамын. Мен өзім қаламаған нәрсені не қыламын кейгесе? Көремін. Кейгесе байқамай неғып қоямын? Сөйлеп қоямын. Аллаһ Тағала қалам өзің қаламай, бірақ естіп қойған, өзің қаламай, бірақ көріп қойған, өзің байқамай, бірақ сөйлеп қойған нәрсені не қылмайды? Есептемейді. Бірақ өзің қалап тұрып тыңдаған, өзің қалап тұрып көрген, өзің қалап тұрып сөйлеген, өзің қалап тұрып ойлаған нәрсенің қияметте не істелінеді? Алланың алдына сұралынады. Көрдіңіз бе, есеп кітаптың қияметте қандай дәрежеде болатындығы? Өйткені анау неде Кахф сүресінде керемет аят бар. Ватарал муджримина деп келеді. Сол күні сен муджримдерді, яғни күнәһарларды көресің дейді. Мәли хазал китабу ла йугадиру сагиратан ва ла кабиратан илля ахсаха деп айтады дейді. Анау күнәға батқан адамдар қиямет қайымда амал дәптерлері алып келінген кезде, "Эй, мынау қандай кітап? Үлкенін де, кішкентайын да қалдырмастан барлығын тізіп жазып кепті ғой" деп анау адам айтады дейді. Яғни біздің мынау періштелер, жазып отыратын періштелер, осы құлақпен, көзбен, ауызбен, денемен жасаған күллі амалдың барлығын неғып отырады? Ол жазып отырады. Енді сол күнәлердің ішінде өкінішке орай көп қателікке беріп қоятын, көп бізді құрдымға келтіретін бір күнәнің істеудің жолы бар. Ол не? Ол ауызбен, ол тілмен. Тіл бұл өмірде өте көп күнә жасап қояды. Бірақ қараңыз, тіл Аллаһ Тағала тілді сөйлей беретін қылып жаратты. Иә, сөйлей беретін қылып жаратты. Бірақ Аллаһ Субханаһу ва Тағала ол тілді сөйлей беретін қылып жаратқанның мақсат не? Мақсат Алланы көп зікір етуі. Тілдің негізі көп сөйлей береді. Ол тоқтамайды. Ол не қыла береді? Ол сөйлей береді. Одан мақсат не? Алланы көп зікір ету. Көп жақсылық жасау, көп күнә істеу емес. Бірақ өкінішке орай адамдарда сол тілі арқылы, аузы арқылы не қылады? Өте көптеген күнә істеп қояды. Міне сол көптеген күнәлердің ішіндегі бірі және сонымен бірге тіл апаттары деген тақырып ашылған кезде міндетті түрде тақырып сомен басталатын, кітап сомен басталатын тақырып ол не? Ол ғайбат. Біздің қазақшалап айтқан кезде өсек аян, өсек айту. Ғайбат айту. Құран-ı Кәрімде Аллаһ Тағала бұл жай не дейді? Әузу биллаһи мин шайтан раджим. Аллаһ Тағала Хужурат сүресінің 12-ші аятында былай дейді. Уала йагтаб баъдукум баъдан. Сендер бір-бірлеріңді не қылмаңдар? Ғайбаттамаңдар. Бір-бірлеріңді өсек қылмаңдар. Айухиббу ахадукум ай якула лахма ахихи майтан. Сендердің біреулерің өздеріңнің туған бауырларыңның етін, яғни өлген туған бауырларыңның етін шикідей жеуін қалайсыңдар ма дейді. Факарихтумуху. Иә, сендер жеркенесіңдер дейді. Фатта уаттақуллаха инналлаха тауабур рахим. Аллаһ Тағалаға не қылыңдар? Тақуалық қылыңдар. Аллаһ Тағала тәубелерді қабыл қылдаушы рахымды зат дейді. Яғни Алла Субхана ва Тағала не деп атыр? Ғайбаттамаңдар дейді. Жақсы, бір адам мен бір адамды ғайбаттауы. Жақсы. Е Алла, мен ғайбаттасам қандай дәрежеде болам десе Аллаһ не деп атыр? Сендердің біреулерің өзіңнің туған бауырларың өліп қалған кезде соның етін шикідей аузыменен тістеп отырып жеуді қалай ма дейді. Сендердің ғайбат айтқандарың дәрежесі дәл сондай дейді. Кім осы өмірде өсек айтып жатса, кім осы өмірде ғайбат айтып жатса, ол ұмытпасын, ол өзінің бір әкеден, бір шешеден туылған, бірақ қазір қайтыс болған бауырының етін, кәдімгі денесін шикідей қолына ұстап алып шайнап жегенмен тең болады. Күнәсі сол. Бұл кімнің қойған заңы? Бұл Алланың қойған заңы. Алла Субханаһу ва Тағала ол ғайбаттың күнәсі сондай дейді. Субханалла. Қараңыз қандай дәрежеде. Арақ, зына, бағанағы нәрселерден бөлек. Бірақ адамдар бұл ғайбатты, өсек аянды күнә деп не қылмайды? Ойламайды. Бірақ Алла оның күнәсінің қандай екендігін көрсетеді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саламның
Басында мынандай бир окуя болот. Сафия деген пайгамбарыбыз сасанын жубайы бар. Билесиздер Айша анамыз жана Сафия анамыз. Сафия анамыздын бою кичкене аласалуу болот. Бирде Айша анамыз пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям алдында турган кезде билесиздер Айша өз жас кыз болган жана сонун менен бирге кичкене кызганчактоо болган. Кичкене кызганчактоо айелдердин баарында бар го кызганчактык деген нерсе. Жалпы жастоо болган. Сонун менен бирге кичкене сал көп сөйлөп коётун болган. Көбүнесе пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям Айша анамызды ар дайым булай жаса, булай жаса деп токтотуп отурган. Сол бир окуялардын бири Сафия анамыздын бою кичинтей болгондугунан Айша анамыз бирде пайгамбарыбыздын алдына туруп булай айтат. Я Расулуллах дейт. Негизинде мен ондан көрө жакшыраакмын го дейт. Онун бою кичинтей го негизи дейт да. Мен одан жакшыраакмын дейт. Мени жакшы көр, аны жакшы көрмөстөн мени жакшы көрүүңүз үчүн онун боюнун кичинтей болуу жеткиликтүү го дейт деп айтканда. Яны бою кичинтей го Сафиянын несин жакшы көрө берес деген сыяктуу не айтат? Сөз айтат. Сонда пайгамбарыбыз не деп билесиз ба? Эй Айша жан дейт. Эй Айша дейт. Сен азыр бир сөз айттың дейт. Анти култил ана калиматан. Сен азыр бир ауыз сөз айттың дейт. Лау музиджа бихал бахру. Егер де сенин айткан сол сөзүңдү бир теңизге тастагандай эт дейт. Бир теңизге алып барып тастагандай эт дейт. Сол теңиздин барлыгы сасып кетүүш эт дейт. Сенин азыр аузына чыккан бир түйүр сөзүң, онун бою кичинтай кой деген сөзүң, эгер де ошо сөздү алып барып теңизге Кызыл теңиз, үлкен болган Каспий теңиз деңизчи, теңизге тастагандай эт дейди, сол теңиздин ичиндеги суудун барлыгы сасып кетүш эт дейди. Айша кандай сөз айтты? Айша бар жоо не айтты? Бою кичинтай кой деген сөздү гана айтты. Бирок валлахи сол бир сөз сондай дарежеде сасык, сондай дарежеде жаман, эгерде теңизге тасталынса, сол бир ауыз сөз теңизге тасталынса, теңиздин барлыгы сасып кетүш эт дейт да пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айтат: "Мен кана юмину биллахи вал йаумил ахир, ким Аллага жана ахиретке иман келтирсе, фал якул хайран, ол не айтсын дейди? Ол жакшы сөз сөйлөсүн дейди. Ау болмаса не кылсын дейди? Лиясмут үндемесин дейді. Және де Алла субхана ва тааля Құран-ы Кәрім не дейді? Я айюхаллазина аману қулу қаулан садидан дейді. Ей Аллаға иман келтірген момындар, ахиреттен үміттерің болса, жәннаттан үміттерің болса, тозақтан құтылғыларың келсе, Аллах тағаланың рахметіне жеткілерің келетін болса, дұрыс сөз сөйлеңдер дейді. Хақ болған, дұрыс болған, күнә болмаған жақсы сөз не қылыңдар дейді? Сөйлеңдер дейді. Бирде пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айтат өзүнүн хадисинде адам дейт, адам баласы бир ауыз сөз сөйлөйт дейт. Адам баласы бир ауыз сөз сөйлөйдү, ол сөздүн ара жигин актамастан, ара жигин ол дурус па, бурус па мен бермесин, кей кезде не кылып коёт дейт, бир ауыз сөз сөйлөйдү. Ол билмейди ма, сол бир ауыз сөзү аны тозакта шыгыс пен батыстын ара кашыктыгындай тозактын түбүнө түшүрүп кетүүтүндүгүн билмейди ма ол дейт. Бир гана ауыз сөз, биз кеше айттык, бир гана ауыз сөзбен адам неден кутулуп калуу мүмкүн? Ол тозактан кутулуп калуу мүмкүн. Бирок дал сол сыяктуу бир гана ауыз сөзбен ол адам кайда түшүп калуу мүмкүн? Ол тозакка түшүп калуу мүмкүн.